Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен бүгін көретіндеріңіз. Баға тұрақтылығы басты мақсат. Облыс әкімінің тапсырмасын әлеліктер қалай орындауда? Әлеуметтік азық-түлік қоры жеткілікті ме? Бағаларын бәрін түгел, шектеулерін төмендеткен барлығын түгел өздері айтты. Төтінше жағдай такси қызметінің де жұмысын тежеді. Қазір Талдықорғанда бір ғана таксопарк жұмыс істейді. Сақтық шаралары сақталама. Күн сайын бізде дезинфекция өтеді офиста. Және де әрбір қызметкер маска және перчаткамен қамтамасыз етіледі. Киберспорттың айы туды. Әлем жанкүйерлерінің назары енді компьютерлік сайыстарға ауды. Виртуалды онлайн ойынға кәсіби спортшылар да атсалысуда. Соққы жұмсауға болады, және қақпаға уақытылы да соққы есеп ашылды. Перемири Кабамьян ойынның 54-ші минутында гол соғуда. Еңбекші Қазақ ауданындағы 4 саяжай массиві карантинге жабылды. Алтын адам, Көксай, Алтын алма және Береке аумағына енді ешкім кіре алмайды және шықпайды. Мұндай шешімді облыстық штаб қабылдады. Мамандардың айтуынша, бұл массивтерде инфекцияны жұқтырудың 9 жағдайы тіркелген. COVID-19 диагнозы расталған 11-ші пациентпен байланыста болған азаматтар. Олар провизорлық госпитальге жатқызылып, КВИ анализі алынған болатын. Қорытындылар алынып, 9 адамның індет жұқтырғаны анықталды. Оның барлығы 11-ші науқастың жақын туыстары екені белгілі болды. Облыс әкімінің тапсырмасымен тұрғындардың тізімі жасалды. Қазір карантин режимін қатаң сақтауды қамтамасыз ететін қызметтер жұмылдырылып жатыр. Еңбекші Қазақ ауданының бас санитарлық дәрігерінің қаулысымен қабылданған шара, осы шешім біздің облыстық жедел штабпен келісілген. Осы аталған 4 саяжайда 9 мыңға жуық халық бар. Алматы облысы әкімінің тапсырмасына сәйкес, оларды да қажеттілігіне қарай азық-түлікпен қамтамасыз ету мәселесі қазір қарастырылды. Қамтамасыз ету үшін арнайы 3 бекет орнатылды. Алматы облысы ертең түнгі сағат 00:00-ден бастап, яғни сәуірдің 15-іне қараған түні толықтай карантинге жабылады. Бұған себеп облыс аумағында COVID-19 дертінің дендеп жұқтырғандар санының күрт өсуі. Бүгінде өңірде коронавирус індетімен 21 науқас тіркелген. Осыған байланысты облыстың бас санитарлық дәрігері Қайрат Баймұхамбетов арнайы қаулы қабылдады. 13-ші сәуірдегі нөмірі 6-шы құжатқа сәйкес бірнеше шектеу белгіленді. Ол туралы ертең толық ақпарат беретін боламыз. Бағаны тұрақты ұстау басты мақсат. Аймақ басшысы Амандық Баталовтың тапсырмасымен облыстық кәсіпкерлік басқармасы мен Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының өкілдері Іле ауданында болды. Олар баға шарықтауын болдырмас үшін кәсіпкерлерге төмен пайызбен несие үлестірілетін жеткізді. Іле өңірінде бүгінде әлеуметтік маңызды азық-түлік қоры жеткілікті ме? Базардағы баға қалай? Тілшіміз біліп қайтты. Іле ауданының әкімдігіне облыстық кәсіпкерлік басқармасы мен Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы өкілдері арнайы сапармен келді. Жиынға оңтүстік өңірдегі маңызды азық-түлік өнімін өндірушілер, яғни мал мен құс еті, сондай-ақ жұмыртқа мен ұн өнімдерін өндіретін Алел Агро, Сарыбұлақ құс фермасы, Азия Аграфуд, МПС ет комбинаты сияқты өндіріс ошақтарының өкілдері де шақыртылған. Басты мақсат карантин кезінде әлеуметтік маңызды азық-түлік түрлерінің қымбаттауына жол бермеу. Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы өкілдері мен кәсіпкерлер өзара келісімге келді. Өндіріс ошақтары арзан бағада нарыққа өнім шығарады, ал құзырлы корпорация оларға қажетті жағдай жасап отырмақ. Облыс басшысы Амандық Ғабасұлының жаңа тапсырмасы бойынша осы ірі кәсіпорындармен жаңа тікелей меморандумға қол қойылғаннан бастағаннан бері осы бағаны өсірмеу бойынша жаңағы тапсырма берілген. Жалпы халыққа осы құстың еті, жұмыртқа, ырғараның еті, ұн осы бойынша жаңағы кездесу болды. Бағаларын бәрін түгел, шектеулерін төмендеткен барлығын түгел өздері айтты. Өздерін жаңа өнімдерін сату, солардың жаңа азық-түлігін сату мәселесі барлығы түгел қолға алынды. Бүгін сол бекітілді барлығы түгел.
Мұнан соң құзырлылар өтеген батыр кентіндегі бірнеше сауда дүкендерін аралап, баға тұрақтылығын тексеріп көрді. Мейлі қандай жағдай болса да баға шарықтамауы тиіс. Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының өкілдері қажет болған жағдайда кәсіпкерлерге төмен пайызды несие рәсімдеу жағы қарастырылатынын айтты. Ал кәсіпкерлер жағы бұл бастама қиын кезеңде бізге үлкен қолдау болады деп отыр. Бізге ақша керек, стабильный бізге 25 миллион деп айтамаймын, одан да бізге көптеу керек негізінде. А соны берсе, өзі біз аламыз. Осы бағаны стабильный ұстап тұру үшін өзі бізге жақсы көмек болар еді негізінде. Нан 85 теңгеден, құс етінің әр килограмы 720 теңгеден, ұн 130, картошка 160, қанат 210 теңгеден аспауы тиіс. Сәйкесінше әлеуметтік тұрақтандыру қор арқылы сатып алынған тауарлар сауда сөрелерінде қымбаттамауы керек. Өйткені үкімет өндіруші тараппен тығыз қарым-қатынас орнатып отыр. Крупные предприятия дают фиксированную цену на свою продукцию в рамках того списка, который будет предоставляться. Ірі өндіріс ошақтары баға тұрақтылығына мән береді. Сәйкесінше, әлеуметтік дүкендерде азық-түлік арзан бағамен сатылатын болады. Айталық жұмыртқа 270-300 теңгеден аспайды. Оның килограмы 130 теңге. Біз бағаны ұстап тұру үшін жұмыс істеп жатырмыз. Әрі бағаны үнемі бақылауда ұстап отырмыз. Аудан бойынша жалпы 600-ден аса азық-түлік дүкені бар, оның 29-ы әлеуметтік санатта. Яғни аз қамтылған отбасылар мен көп балалы аналар үшін кез келген тауар түрін қымбаттатпауға міндетті. Сәйкесінше тұрғындар да баға тұрақтылығын растап отыр. Бұл магазиннің бағасы 5-1 килограммен стабильный, онша қымбат саған ештеңе жоқ, нормально. Ол бұрынғы қалпы ғой, күнделікті алдырған. Он мен қант өте доступные цены, баға нормальный, не сказал бы, что дорого, приемлемые цены, өте нормально, жақсы. Жоқ, ешқандай арыз жоқ, ешқандай паника жоқ, нормально. Бір айта кетерлігі, қиын кезеңде баға тұрақтылығын ұстап тұру үшін облыс қоржынынан 2 миллиард теңгедей қаржы қарастырылмақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Алматы облысында 1500-ге жуық медицина қызметкері үстемақы алды. Олардың 205-і дәрігер, 882-і орта және 361-і кіші медициналық қызметкер. Бұл республикалық бюджеттен бөлінген қаражат індетпен күресетін дәрігерлерге беріледі. Яғни ел президентінің төтенше жағдай режиміне байланысты жарлығына сәйкес денсаулық сақтау саласының мамандарына төленеді. COVID-19 коронавирусын емдеуге қатысатын мамандар тізімі жергілікті медициналық мекемелердің ұсынысы бойынша қарастырылған. Сонымен қатар облыс әкімінің қаулысымен жергілікті бюджеттен 1023 медицина қызметкеріне сыйақы беру үшін 137 миллион қосымша қаржы бөлінген. Бұл сыйақыны 178 дәрігер, 528 орта, 317 кіші медициналық қызметкер алатын болады. Қазір елдегі оқушылар коронавирусқа байланысты ел тарихында тұңғыш рет жаппай қашықтан оқып жатыр. Бұл білім жүйесі 6 сәуірден бастап енгізілді. Мектеп оқушылары жаңа 90-ды үйде отырып өз бетінше білім алуда. Бұл жаңашылдық бастапқыда ұстаздар оқушылармен атана үшін біраз қолайсыздық тудырып алаңдатқаны рас. Дегенмен білім алушылар жаңа оқу тәртібіне бейімделді. Сәлемет пе, Алима? Бүгінгі сабаққа көңіл күйің қалай, Алима? Жақсы. Демалыс кезінде жақсы демалдың ба? Тамаша. Үй тапсырмасы қиын болған жоқ па саған? Оқушылар қашықтан оқыту жүйесіне көшіп, білім алудың жаңа онлайн тәртібінің қыр-сырын меңгеріп алды. Көріп тұрғандарыңыздай, облыс орталығындағы номері 1-ші орта мектеп гимназиясының 1-ші сынып оқушылары WhatsApp желісі арқылы мұғалімдермен кері байланысқа шықты. Үй тапсырмасын орындады. Бұның біз қандай түрлерімен таныстық? Кәне кім айтады? Ал Исмайл айта ғой. Жарайсың, Исмайл. Жарайсың. Иә, білім алушылар жаңа оқу тәртібіне бейімделуде. Қашықтан білім алу форматы алғашқы аптада мұғалім де, ата-ана мен балаға да оңай соқпаған. Өйткені елімізде мектептегі оқудың мұндай форматы алғаш рет қолданылып отыр. Келе-келе көш түзеледі демекші, бүгінде қашықтан оқу үрдісіне ата-ана мен бала да төселе бастады. Бірінші апта оңай болған жоқ. Ата-аналар үшін де, балалар үшін де. Себебі күнделікті балалар мұғалімді көзбен көріп отыратын. Ал енді қашықтықтан оқытуда мұғалімді көрмейді, тек дауысын,
ғана естіп отырды. Сол себепті балаларға кішкене қиындық туғызды. Аптаның соңына қарай ата-аналар, оқушылар да төселе бастады. Ата-аналар да, балалар да жаңағы үй тапсырмасына берілген жұмыстарды кішкене көбірек қамтуымды ұсыныс жасап айтып жатыр. Ал Сара Тұрсынбаева ұлы ақын атындағы орта мектеп гимназиясының бастаушысының мұғалімі. Ол қазір үйден шықпай онлайн режимде студенттеріне сабақ береді. Айтуынша сыныбында 22 бала бар. Арнайы 10 пән қамтылған. Сара Тұрсынбайқызы оның 6 пәнінен сабақ береді. Тәрбиеші сабақ жоспарын алдын ала электронды почта, WhatsApp арқылы сабақ жоспарын жібереді. Ал оқушылар түсінбеген жағдайда әлеуметтік желі арқылы кері байланысқа шығып, ауызша түсіндіреді. Ал жазбаша тапсырмалар мен жаттығулар сурет арқылы мұғалімге жолданады. Мұғалім тапсырманы тексеріп, қызыл бояумен белгілеп бағалайды. Мысалы, сауат ашу аптасына 6 рет, математика 4 рет болады. Оларды, мысалы, таңертен сабақ алатын болса, кешке дейін қайтарады. Кешке дейін уақыт бар, кері байланыс жасаймыз. Ал аптасына 1 рет болатын пәндер бар. Олар дүниетану, жаратылыстану, өз-өзін тану, көркем еңбек. Оларды келесі аптаға дейін үй тапсырмасын қарап, танысып, танысуға уақыт беріледі. Мысалы, бүгін берілген тапсырма ол кешке дейін орында міндетті емес. Балалар қай уақытта дайын болады, қай уақытта дайындалып барлығын ұғынады, түсінеді, сол кезде жайлап жібере береді. Мен оны тексеріп, бірден балаларға кері байланыс орнатамын. Жалпы аптаның 5 күні таңғы сағат 9-дан бастап Балапан және Еларна телеарналарында әр пәннің әрбірінің ұзақтығы 10 минут болатын телесабақтар көрсетіледі. Ал Жетісу өңірінің оқушылары үшін де қосымша аймақтық Жетісу телеарнасы да қамтылған. Енді бұл тізімге тағы бір республикалық арна қосылмақ. Бүгіннен бастап Қазақстан ұлттық арнасы мектеп оқушылары үшін телесабақтар көрсетеді. Жалпы облыс оқушылары қашықтан 3 бағыт бойынша білім алады. Бізде облыс бойынша 411,036 оқушымыз бар, оның ішінде 173 оқушымыз таза қағаз форматымен жұмыс істеп отыр. Себебі бұл балалардың көпшілігі осы ауыршан балалар, интернетке жолай алмайтын, интернетпен қалай қолдану екен білмейтін, икемі келмейтін балаларымыз осы қағаз түрінде, сонан кейін бұның ішінде біз бастағанда 33 бала интернаттың балалары болған, Қаратау ауданында қазіргі күнге 9 баламыз қалып отыр, басқалары теледидарға интернетке көшіліп бұл мәселе шешіліп отыр. Сонан кейін бізде радиомыз бар, Қазақ радиосы, Радио Классик деген радио арқылы да аудиосабақтар өтіп жатыр. Бір айта кетерлігі, биыл мектеп түлектері, яғни 9-11 сынып оқушылары қорытынды аттестация емтиханынан босатылды. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов қашықтан оқыту кезінде әдістемелік ұсынымдар бекітілген бұйрыққа қол қойды. Айтуынша мемлекет емтихан болмайды. Ағымдағы бағалар негізінде жылдық баға шығарылады. Сөйтіп бұл баға аттестатқа қойылады дейді. Ал ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізу мерзімі еш өзгеріссіз қалып отыр. Түлектердің білімін сарапқа салатын сынақ мерзімін өзгертуге ешқандай негіз жоқ. Пандемия жағдайы маусым аяғына дейін дұрысталса, дәстүрлі режимде түлектер қорытынды емтиханы өткізіледі дейді. Елдана Серікбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалын бүгінгі күні 1 миллион 900 мыңға жуық адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 114699 адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 429028-і айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһанда мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 200-ден аса елде тіркелген. Негізгісі ақш елі. Мұнда індеттен өлгендер саны Италиядан да асып түсті. 23 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 896, Қырғызстанда 419, Ресейде 19 мыңға жуық жағдай тіркелген. Қытай ғалымдары коронавирустың қандай арақашықтықта тарайтынын анықтады. Олардың айтуынша, вирус ауада 4 метр арақашықтықта орын ауыстыруы мүмкін. Бірақ ғалымдар індеттің аэрозоль бөлшегі адамға коронавирус жұқтыруы мүмкін бе деген сұраққа жауап таппаған. Қазіргі таңда әлем елдері қауіпті індеттен сақтану үшін 1,5-2 метр арақашықтықты сақтайды. Сондай-ақ зерттеушілер аяқ киімнің табанында коронавирус тасымалдаушы екенін анықтаған.
Тағы COVID-19 вирусы көбіне компьютердің тінтуерінде, ауруханадағы қоқыс шашығында, төсектің шетінде болады. Биыл Ватикан католиктері Пасха мирамын онлайн тойлап жатыр. Бұл олар үшін ең маңызды мереке болып саналады. Алайда осы жылы дәстүрлі әрі діни мирамдарды тойлау рәсімі әлемдік пандемияға байланысты өзгеріске ұшырады. Көптеген шіркеулер дәстүрлі құлшылықты онлайн өткізді. Рим папасы Франциск Ватикандағы қасиетті Петр соборында Пасха мінәжатын өткізді. Әдетте 10 мың адам сиятын шіркеу бұл жолы бос болды. Құлшылық рәсіміне небәрі 20 адам қатысты. Дегенмен бұл оқиғаны әлем католиктері ғаламтор арқылы тамашалады. Чернобыль атом электр станциясы маңында 4-ші сәуірде басталған орман өрті әлі ауыстықталмай жатыр. Қызыл жалынды өшіруге шахта жұмылдырылған. Алайда ауа райының ыстықтығы мен қураған ағаштар өрттің одан әрі өршуіне себеп болып тұр. Жалпы өткен жылы Украинада 17 мың орман өрті тіркелген. Өкінішке қарай бұл апаттың 95% адамдардың немқұрайлығынан болады екен. Ал бұл жолғы өртке 27 жасар азамат кінәлі. Ол құқық қорғаушыларға қызық үшін жақтым деп ақталған екен. Енді жергілікті тұрғын салғырттығы үшін 2 немесе 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Төтінші жағдай жарияланғаннан бері елде такси қызметінде жүгінетіндер саны азайған. Бұл түсінікті де көп адам карантин ережелерін сақтап, үйлерінен шықпай отыр. Талдықорғанда бұл күндері бір ғана таксопарк қызмет көрсетуде. Ал осы мекеме сақтық шараларына қаншалықты мән берген? Тілшімізді тыңдайық. Сәлеметсіз бе, мекен жайыңыз? Жақсы, қайда барасыз? Рахмет, көлікті күтіңіз. Такси қызметіне жүгінетіндер саны елдегі жағдайға байланысты күрт төмендеген. Мәселен, Талдықорғандағы ең үлкен таксопарктың кол орталығына бұрындары күніне 7-8 мың шақырту түсетін. Ал қазір 3 мыңның айналасында тапсырыс қабылдайды екен. Жолаушыларға 250 автокөлік қызмет көрсетеді. Төтенше жағдайға қарамастан, компания өз қызметкерлерін қысқартпады. Бүкіл қызметкерлер сол штатный режимде жұмыс жасайды. Күн сайын бізде дезинфекция өтеді офиста, және де әрбір қызметкер маска және перчаткамен қамтамасыз етіледі. Серіктестік санитарлық сақтық шараларын барынша күшейткен. Тәулігіне бір рет көліктің іші сырты залалсыздандырылады. Ал көлік жүргізушісіне әр күні бір реттік маска, қолғап және ағзаға қауіпсіз химиялық таблетка беріледі. Оны жүргізуші суға езіп темір тұлпарын дезинфекциялайды. Жалпы таксопарк басшылығы тек санитарлық жұмыстарға мән беріп қана қоймай, осындай қиын шақта жолаушылар үшін жеңілдік қарастырған. Ресми осы Алматы облысында болғандықтан біз бағаларымызды район жақтарға, басқа қалаларға 30% өзгерттік, азайттық. Енді осы посттарды өткен адамдар, справкалар бағандар беспрепятственно жүру үшін және ыңғайлы болу үшін бағаларын кішкене төмендетіп, оларды осындай ыңғайлыққа келтірдік. Мамандардың айтуынша, автокөліктер саны бұрын 500-ге жуық болған, қазір соның жартысы ғана адам тасымалдауға тартылған. Ал қалғаны елдегі ахуал қалыпқа келгеннен кейін қайта жұмыстарын жалғастыра беретін көрінеді. Рахат Рахымжанов, Надир Хамзин, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қазір әлемдегі барлық спорттық шаралар тоқтап қалды. Биыл өтуі тиіс жазғы олимпиада ойындары мен футболдан Еуропа чемпионаты келер жылға шегерілді. Осыған байланысты жанкүйерлер назары компьютерлік сайыстарға ауды. Виртуалды онлайн ойынға кәсіби спортшылар да араласып, киберспорт сайысын жандандырды. Киберспорт әлдеқашан ресми спорт болып тіркелген. Қазір күні әлемнің атақты атлеттері осы спортқа ден қойып, өзара қашықтан бәсеке көргін қызырып жатыр. Бұл үрдістен біздің футболшылар да шет қалмады. Мысалы, Астана командасының жартылай қорғаушысы Макс Эбанг Ливерпульмен жеңіске жетсе, қайрат ойыншысы Еркебұлан Тұңғышбаев Манчестер Сити мен Барселонаның осал тұсын тапты. Отандық футболшылар жасыл алаңда ғана емес, виртуалды әлемде де әдемі ойнай алатынын паш етті. Соққы жұмсауға болады, сәне қақпаға уақытылда соққы езі басында. Қазақстанда қазір чемпиондар киберкубогы басталды. Оған кәсіби футболшылардан бөлек тәжірибелі киберспортшылар және компьютерлік ойынның әуес қойлары қатысып жатыр. Жасыл алаңды сағынғандар сүйікті командасының жейдесін киіп, бұл жолы аяққа емес, алақандағы компьютер тетігіне кезек берді.
Кәсіби спортшылар виртуалды әлемге тез бейімделді. Әсіресе велоспортшылардың қашықтан онлайн жарысқа түсуі қызық. Велошабандоздар бұл жолы Бельгиядағы классикалық сайыс Фландория турында виртуалды жарыста мықтын анықтады. Онлайн сайысы демесеңіз, бұл кәдімгі бәсекеден кем емес. Велоспорттағы әріптестерінен Формула 1-дің атлеттері де қалыспады. Көлігімен құстай ұшқан спортшылар қазір компьютерлік сайыстарға кезек берді. Автоспортшылар көлікті ғана емес, компьютерді де жақсы меңгергендігін байқатып, сайыс көркін қыздырды. Қазір мотоспорт, футболдан Европа елдерінің чемпионаттары және ұлттық баскетбол қауымдастығы виртуалды әлемге ауысты. Теннистен ақш ашық біріншілігі де онлайн жүйеге көшті. Әзірге теннис жанкүйерлері жеңімпазды дауыс беру арқылы анықтайды. Жарқын Нұрланұлы, жетсу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.